Ақмола облысында 200-ден астам жас құтқарушы өзіра күш сынасты. Олар еліміздің түпкір-түпкірінен жиналған мектеп оқушылары. 17 аймақтың намысын қорғаған өрендер 5 күн бойы сайысып, кім мықты екенін анықтады. Жас құтқарушылардың республикалық слеті биыл 3-ші рет ұйымдастырылып отыр. Он үш пен 17 жас аралығындағы бұл балалар кәсіби құтқарушының қандай болу керек екен жақсы білет. Әрі соған дайын жүр. Себебі олардың барлығы дерлік өз өмірлерін төтенше жағдайлар саласымен байланыстырмақ ниетте. Сондықтан әрбір сайысты өзіндік бір емтихан деп қабылдайды. Осылардың барлығы біздің болашақта осы өрт сөндірушілер қызметіне немесе құтқарушы болуымызға көптен бір себебін тигізеді деген ойдамын. Егер де біз бұл жаттығуларды орындап білетін болсақ, бізге болашақта осы Көкшетау өңіріндегі академия атсетін болсақ, бізге ол көп деген септігін тигізеді дейтін ойдамын. Бір қызығы сайыстардың қиындығына қарамастан қатысушылардың арасында қыз балалар да бар. Жігерлі бұрымдылар тіпті ұлдардан еш кем түсіп жатқан жоқ. Мұндай жарыстарға ең алдымен дене дайындығы керек. Содан кейін әлбетте рухың мықты болуы қажет. Бұл сайысқа жүздеген оқушының арасынан оза шауып келіп отырмыз. Енді әрі қарай да үздік болғымыз келеді. Ал ол үшін барымызды саламыз. Жалпы жас құтқарушылар 7 кезең бойынша сынға түсті. Олар өзін-өзі таныстыру, алғашқы медициналық көмек, су айдындарындағы іздестіру жұмыстары, техногендік апат аймағындағы авариялық құтқару және өрт эстафетасы. Ұйымдастырушылардың сөзінше, жас өрендер келешекте кәсіби құтқарушылардың қатарын толықтырады. Осыған қатысып жүргеннің 10 шақты адам тегінде түседі жылына. Сосын ана бізде нелер бар ғой, колледждар әлгі. Арнайы колледждар бар, төтенше жағдайға арналған колледждар. Сол жаққа барады. Содан кейін бізде жаңағы кейбіреулері ана академия жаңағы Мәскеудегі академия бар, недегі Ресейдегі Санкт-Петербургтағы бар, Белоруссиядағы кейбіреулер соның академиясына түсіп жатады. Сайыста үздік атанған командалар арнайы кубокпен және алғыс хаттармен марапатталды. Ал олардың арасынан ерекше көзге түскендер ұлттық жас құтқарушылар құрамасының сапына қабылданатын болды. Дамир Берікұлы, Виктор Полянный, Ақмола облысынан, хабар 24.